Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қазақ жері, қазақтың намысты ұл-қыздары, көкірегі ояу, көзі ашық жандар. Мен осы видео жолдауымды Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа жолдаймын. Мен Қазақстан Республикасы азаматы, Шымкент қаласы тұрғыны Мұхаммедов Нұржан, Қазақстан Республикасының Конституциясында көрсетілгендей, Қазақстан Республикасы демократиялық және зайырлы мемлекеттер қатарында орнықтырылған. Қазақстан Республикасының ең қымбат байлығы адам және адамның құқықтары дейілген. Мен өз құқықтарымды пайдалана отыра, қылышынан қан тамып тұрған Совет өкіметінің салқын саясатына қарсы шығып, 1986 жылы 16 желтоқсанда еліміздің егемендігі үшін, ұрпақтың болашағы үшін жанын құрбан еткен аға әпкелеріміздің рухтарына тағзым етіп, солардың бастарына гүл шоқтарын қойып, соларға дұға тілектер жасауға шығамыз. Және біздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз етуіне Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан сұранамыз. Біз қазақ халқы ұрпаққа үлгі болып, ата-бабаларымыз аманат еткендей, қазақ халқының ақ көңіл, кең пейілді, дархан халық екендігіне, ұлт дегенде ішкен асын жерге қоятын ұлы халық екендігімізді ұрпаққа аманат етуіміз біздің міндетіміз. Қазақстан Республикасының жаны қазақ, тәні қазақ, жүрегі қазақ деп соғатын әрбір азамат, азаматшасы осындай азат елде өмір сүріп жатқанымызға, осындай іргесі берік, егемендік елде өмір сүріп жатқанымызды әлемге жариялап, және осындай елде өмір сүруімізге себепші болған 86-ның желтоқсанының ызғарында төзіп, өз жандарына құрбан еткен аға әпкелеріміздің рухтарына тағзым етіп, соларға дұға тілектер жасап, соларға бастарына гүл шоқтарын қоюға қазақ халқын шақырамын. Және біздер ұрпаққа үлгі болып, біздің қауіпсіздігімізді Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қамтамасыз етеді деп ойлаймын.